Екі күнге жалғасқан Астана процесінің 6-шы кезең аяқталды. Жиынның қорытындысында еліміздің сыртқы істер министрі Кайрат Абдрахманов кепіл мемлекеттер тарапынан ұсынылған бірлескен мәмілемен таныстырды. Құжат 11 маңызды міндеттен тұрады. Атап айтқанда, Сирияда 4 бірдей қауіпсіз аймақ құру жөніндегі келісімді толық жүзеге асыру көзделіп отыр. Тіпті бұған дейін қырғи қабақ соғыстан көз ашпаған Идлиб провинциясы да осы тізімге қосылды. Енді бұл аймақтарға кепіл мемлекеттер бақылау бөлімдерін орнатып, зорлық, зомбылық пен әскери әрекеттерді азайтуға күш салады. Дегенмен жергілікті биліктің талабы бойынша Сирияның тұтастығына нұқсан келмеу қажет. Сондай-ақ тараптар Сирияда Иран, Ресей, түрік үйлестіру орталығын ашу жөнінде мәміле жасасты. Оған қоса террористік ұйымдармен күресті күшейту туралы келісімге қол қойылды. Астана процесіне қатысушылар халықаралық қауымдастықты таяу шығыс мемлекетіне қосымша көмек көрсетіп, ондағы әлеуметтік экономикалық жағдайды реттеуге шақырды. Айта кетейік, деэскалация аймақтарын құру уақытша қолға алынған іс, яғни оның мерзімі 6 айға дейін жалғасады. Астана келіссөздері басталғалы бері өткен 8 ай ішінде Сириядағы жағдай түпкелі түрде жақсы жаққа өзгеріп, дағдарысты саяси жолмен реттеу мүмкіндіктері кеңейе түскендігі дауыссыз. Ондағы жағдайдың қайта өршуі қазіргі таңда қайсы бір тарапқа да тиімсіз болып табылатыны анық. Сол себептен Сириядағы жағдайға ықпалы бар өңірлік және халықаралық күштердің қақтығысты келіссөздер арқылы реттеу жолындағы күш жігерлерін жалғасуын аса маңызды деп санаймыз. Осыған орай Қазақстан Сириядағы жағдайды реттеуге бағытталған барлық бейбіт бастамаларды қолдай отырып, келіссөздерге өз алаңын ұсынуын жалғастыра береді. Астана процесс has been successful. Астана процесі ең тиімді нәтиже көрсеткен алаң ретінде танылып отыр. Сондықтан бірнеше елдің астаналары тарапынан осы процеске қатысу жөнінде ұсыныс келіп түсті. Бірақ бұл мәселені біз әлі талқылаған жоқпыз.